Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз бүгінгі тест санның стандарт түріне және оларды салыстыруға берілген. Бірінші біз не істейміз? Мына жерге аты жөнімізді жазамыз. Ары қарай жайлап есептерді шығарып кете береміз. Кеттік біріншісі. Сол кезде мына жерде стандартты түрде жазылған сандарды көрсет дейді. Міне бірнеше жауап дұрыс. Енді біріншісін көреміз. Біріншісі бізде стандартты түрде жазылған. Стандартты түрде жазылу үшін бізде қандай? А көбейту 10-ның n дәрежесі түрінде жазылу керек. Мына жердегі а-ның мәні 1 мен 10-ның арасында жату керек. 1-ге тең болу керек. Ода 1-ге тең және одан үлкен болу керек немесе 10-нан кіші болу керек. Міне. Сол кезде біріншіміз, бірінші жазуымыз қанағаттандырып тұр. А-ның мәні қандай? 1 мен 5 10-ның арасында жатыр. Сонда біріншісіне птиші қоямыз. Енді әсі. Толда оғана не қоямыз? Птиші қоямыз. Міне. 1 мен 10-ның арасында жатыр. Одан кейін Б. Б жатпайды. Себебі мына жерде қанша болып тұр? 56 болып тұр. 56 1 мен 10-ның арасы жатқан жоқ. Мына жерде 0,003 ол да жатқан жоқ. Мынау да жатқан жоқ. Және Ғ да жатпайды. Ғ себебі бізде қандай болу керек? Мынау минус 5, минус 6,5 1 мен 10-ның арасы жатқан жоқ. Бұл қандай сан? Теріс сан. Сол кезде жауап 2 болған екен. А мен Ә екен. Ары қарай. Енді біріншісін. Санды стандарт түрде жаз дейді. Сол кезде біріншісі 25 мың, сол кезде бірінші біз стандарт түріміз бізде А-ның мәні 1 мен 10-ның арасы жату керек. Соны бірінші мына келтіріп аламыз. Сол кезде 25 мыңды біз бірінші 2,5 дейміз. Көбейту 10-ның дәрежесі. 10-ның дәрежесі енді бізде плюс. Себебі мынау берілген санымыз бірден үлкен. Білеміз ғой, үтіріміз бізде қай жерде тұр? Мына жерде тұр. Осы үтірді бір рет, одан кейін екі рет, үш рет, одан кейін төрт рет былай жылжыттық. Сол кезде мына үтірді былай төрт орынға қозғаны үшін мына жерде дәрежесі қанша болады? 2,5 оның төрт дәрежесі болады. Енді мына жерде мынаны көрейік. Әні. Ә де тура сондай. 2,5 деп жазып қоямыз бірінші. Себебі мынау А-ның мәні бізде 1 мен 10-ның арасында жату керек. 2,5 көбейту 10-ның енді мына жерде дәрежесі теріс болады. Себебі қандай? Мына жақта қандай сан? Бірден кіші сан. Сол кезде үтірді жылжытайық енді. Бір орынға жылжыттық, екі орынға, үш орынға жылжыттық. Сондықтан да мына жерде мына үтірдіге мына екіден кейінгі жерге әкелу үшін біз үш рет қозғадық. Сондықтан да мына жердегі дәрежеміз минус үш болады. Ары қарай мынау бірінші 5,6 деп қоямыз сразу. Себебі 1 мен 10-ның арасында жату керек. Ары қарай енді түрлендіреміз. Үтіріміз мына жерде тұр. Бір рет, екі рет, үш рет, төрт рет, бес рет, алты рет, одан кейін жеті рет, сегіз, тоғыз, одан кейін он. Сол кезде 5,6 көбейту 10-ның 10 дәрежесі екен. Сол кезде мынауымыз 6,25. Мына үтірді басқа түсті таңдайын қазір. Мына үтірді мына жерге келдік, одан кейін 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 мін. 6,25 келтіру үшін мынау үтірді қанша рет қозғадық? 13 рет қозғадық. Көріп тұрсыңдар ма? Сол кезде 10-ның минус 13 дәрежесі болады. Енді осылар белгілеп тастайық. Біріншісі 2,5 10-ның 4 дәрежесі. А деген жауап. Әнің жауабы 2,5 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі. Ә деген жауап. Одан кейін 5,6 көбейту 10-ның 10 дәрежесі. Ол көрейік ол жауапты. В деген жауап. И соңғысы 2,5 10-ның минус 13 дәрежесі. 6,125. 6,125 10-ның минус 13 дәрежесі. Ол бізде В деген жауап екен. Міне ары қарай кеттік енді. Енді мына жерде де санды стандарт түрде жазу керекпіз. Бірінші мәніміз А-ның мәні. Қайтадан қара түсті таңдайын. А-ның мәні 10-нан кіші, бірақ 1-ге тең және одан үлкен болды. Өзі біріншісін жазу үшін 2,1000-нан 16 деп жазып аламыз. Көбейту 10-ның енді дәрежесі. 10-ның дәрежесі бізде теріс болады. 10-ның дәрежесі бізде теріс болады. Себебі енді қарайық. Себебі мынау жазуымыз неден? Бірден кіші. Енді үтірді жылжытайық енді. Сол кезде мына үтірді
Mına jirgek bildik. Bir ret, iki ret, üç ret, dört ret çalıştık. Ötürdü, dört ret çalıştık. Yani ikiden ikinci sürü için. Sonra yüzde 10'un minus 4 derecesi oladı. Tora solay E. 45 köbeyti 10'un 2 derecesi. Mına 45 degen san bizde kanday standart türde yazılıp turgan jok. Sebebi bizde 10'un kança 1 men 10'un arasında jatuu kerek. Sol kezde birinchi эмне деп алабыз? 4,15 дейбиз. Мына жерде өтүрдү, мына жерде өтүрдү го. Осы 45'тин өтүрдү, мына жерге козгоганыбыз үчүн биз 10'ун 1 дарежеси дейбиз. Түшүндүңбү? Плюс 1 дареже, себеби 45 бирден үлкен сан. Көбөйтү мына 10'ун 2 дарежеси. Сол кезде бизде жазылады бул 4,15 көбөйтү 10'ун 3 дарежеси болот. Мына. Туура солай кеттик мына жерде. Энди 13 көбейту 10'un minus 3 derecesi. 13 деген бізде стандарт түрде жазылып тұрған жоқ. Егер бұны 1,13 деп алсақ, көбейту 10'un 1 дәрежесі болады. Себебі плюс 1 дәреже. Себебі өтір мына жерде тұр ғой. Өтірді біз мына жерге қозғағанымыз үшін мына жерде 10'un 1 дәрежесі болады. Сондықтан неге плюс дәреже? Себебі мына 13 деген санымыз ол бізде бірден үлкен. Көбейту 10'un minus 3 дәрежесі. 10'un 1 derecesi mi? 10'un minus 3 derecesini köbütsek 1,13 köbütü 10'un minus 2 derecesi oladı. Şimdi ar qaray. Şimdi sonuncusunu. 770 köbütü 10'un 7 derecesi. 770 bizde standart türde yazılıp duran yok. Sonra 10'un 7,7 de olamız. Köbütü. Şimdi ötürü bizde ne yerde durur? Sonra 1 ret kozgadık. 2 ret kozgadık. Buna türge. 7,7 türge kiltiru üçün. Сондықтан да біз мына жерге 10'un 2 дәрежесі дейміз. Көбейту 10'un 7 дәрежесі. Сол 7,7 көбейту 10'un 9 дәрежесі болады. Енді осылар белгілеп шығайық. Біріншісі бізде 2,000'нан қанша 1000'нан 16. Сол кезде біріншісінің жауабы В. Енді екіншісінің жауабы бізде 4,15 көбейту 10'un 3 дәрежесі. 4,15 ол Е. Одан кейінгі бізде 1,13 10'un минус 2 дәрежесі. 1,0 ол Б қарабын. Соңғысы бізде 7,7 көбейту 19 дәрежесі ол бізде Г. Ары қарай. Мына жерде де сандарды стандарт түрде жазу керек. Кеттік. Бірінші мынаны не деп аламыз? 0,107-ні бұл 7 деп аламыз. 7 көбейту 10'ның дәрежесін табу керекпіз. Себебі бізде А-ның мәні 1 мен 10'ның арасында жатуы керек. Мына жерге жазып қоямын. Мынау болмайды. Бүмін оның арасы жатып кеттік. Сонда 7 көбейту мына жерде тұрған өтірді 1 рет қозғадық, 2 рет қозғадық былай. 7-ге келу үшін. Сол кезде мынау жазылып тұрған санымыз 0,107 болып, бірден кіші сан. Сондықтан мына жердегі дәрежеміз минус 2 болады. Көбейту 10'ның 7 дәрежесі. Сол кезде 7 көбейту 10'ның 5 дәрежесі болады. Бірінші жауап. Әнің жауабы кеттік. Мынау бізде қандай стандарт түрде жазылып тұрған жоқ мынау санымыз. 560 560 бүтін 10'dan 5 деген санымыз. Сол кезде оны 5 бүтін 1000'dan 605 көбейту дейміз. Енді мына өтіріп мына өтірді біз 5 бүтін 1000'dan 605 қылу үшін 1 рет қозғадық и 2 рет қозғадық. Міне сол кезде сондықтан да 10'ның плюс 2 дәрежесі көбейту 10'ның минус 3 дәрежесі. Сол кезде болады 5 бүтін 1000'dan 605 көбейту 10'ның минус 1 дәрежесі. Ары қарай мына жерден шығарайық енді бұны. Мынау бізде стандарт түрде жазылып тұрған жоқ. Себебі 38 бүтін деген сөз ол 1 мен 10'ның арасында жатқан жоқ. Сондықтан да біз оны 3 бүтін дейміз да. Қанша 100 мыңнан болады иә? 100 мыңнан 86 600. Мына 600 деген санды жазып қойсақ болады уже. Мына керек жоқ. 186 десек болады. Көбейту 10'ın қанша дәрежесі енді? 10'ın 1 дәрежесі болады. Себебі біз өтірді қанша рет қозғадық біз мына жерге тұрған өтірді біз мына жерге ғана бір ақ рет қозғадық. Сондықтан да 10'ın мына жерде минус емес плюс дәрежесі болады. Себебі 38 десе 38 деген сол үлкен бірден үлкен сан ғой. Көбейту 10'ın минус 3 дәрежесі. Сол кезде 38,186 көбейту 10'ın минус 2 дәрежесі. И соңғысы енді В да В деп қойсақ маған 1 бүтін дейміз 1 бүтін 0,001 и 0,001 көбейту. Енді қараймыз. Өтір бізде мына жерде тұрған еді.
Bir бүтүнгө келүү үчүн биз 1 рет козгадык, 2 рет, 3 рет жылжыттык да. Сондуктан да 10'ın плюс 3 дәрежесі. Себеби 1000 бүтүн болуп тұрып, бирден үлкен сан. Көбейту 10'ın 0 дәрежесі. Ал 10'ın 0 дәрежесі ол 1'ге тең. Сол кезде бізде жауабы 1 0 0 1 0 0 1 көбейту 10'ın 3 дәрежесі. Енді осы жауаптарды іздеп шығайық. Біріншісі 7 көбейту 10'ın 5 дәрежесі. Екіншісі 5 бүтін болмын жауап К. Одан кейінгі жауап 3/86. Жоқ, мына жерде тағы 6 бар екен ғой мына. Мына жерде тағы 6 бар екен кешіресінде. Мына жерде тағы бір 6 бар екен. Сол кезде бұның жауабы болады бізде 10'ın минус 2 дәрежесі. Осы 3/86 мына Е. Мына Е. Ал одан кейін мынау 1 бүтін но А. Ары қарай енді. Мынаны салыстырғанда сол кезде мына жерде мынау үлкен. Себебі мына 100 мың, мынау миллион. Немесе бұны санның стандарт түріне келтірмей қойсақ та болады мына жерде. Түсінікті ме? Сразу мына жерде 100 мың, мына жерде миллион. Мынау үлкен. Енді мына жерде әде. Әде мына жағы үлкен, иә? Оң жағы үлкен. Себебі мына жерде 247, бұл жерде қаншаға бөлініп тұр? Миллионға бөлініп тұр да. Ал мына жерде ол 10 миллионға бөлініп тұр. Түсінікті ме? Сол кезде мына жерде жазасылақшы, мынаны көрсілақ. Мына оң жағы 2/147 көбейту 10'ın қараңдар, мына өтірді 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет. Сол кезде 10'ın минус 4 дәрежесі. Мына жерде енді қайтан 2/147 көбейту. Мына өтірді 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет, 5 рет көбейту 10'ın минус 5 дәрежесі. Мына негізгі нелер алдындағы тұрған мантизалар бірдей. Бірақ енді дәрежесін салыстырайық. Қайсының дәрежесі үлкен, сол жағы үлкен болады. Минус 4, минус 5-тен үлкен. Сондықтан мынау оң жағы үлкен болады бізде. Кетті мына жерде. Екеуінің де дәрежелері бірдей болып тұр. Енді несін салыстырамыз? Мынау матрицаларын салыстырамыз. Сол кезде 5.3 көп. Қайтадан мынау болады жауап. Оң жағы үлкен болады. И соңғысы мынау. Мына жерде уже бізде мына сол жағы үлкен болады. Себебі мынаның дәрежесі қандай? Үлкен. Бірінші дәрежелерін салыстырамыз. 10'ın 12 дәрежесі 10'ın минус 12 дәрежесінен үлкен. Е, осыларды енді белгілеп шығайық. Сол кезде біріншісінің ауызы ә, екіншісі де ә, үшіншісі де ә, төртіншісі бізде не екен? А екен дейді. Ауызы былай қарап тұр. Ары қарай. Қарайық. Енді мына жерде біріншісі стандарт түрде берілген. Енді мынаны екіншісін стандарт түрге түрлендірейік. Сол кезде 360 дегенді біз 3.6 көбейту 10'ın 2 дәрежесі деп жазамыз. Өтір мына жерде тұрды ғой. Осы өтірді біз 1 рет, 2 рет жылжыттық. Міне 2 рет жылжытқан үшін мына жердегі дәрежеміз қанша болды? 2 болды міне. Ары қарай. Көбейту 10'ın 10 дәрежесі. Сол кезде 3.6 көбейту 10'ın 12 дәрежесі міне оң жағы. Сол кезде қарасақ екеуінің дәрежелері бірдей болды. Мынаның да дәрежесі 12, мынаның да дәрежесі. Бірақ 3.6 3.5'ten көп. Сондықтан да біріншінің жауабы былай болады. Оң жағы үлкен болады. Енді екіншісі. Екіншісін салыстырайық енді. Енді дәрежелерін теңестірейік. Екеуінің дәрежесін қанша қылып қояйық? -16 қылайық, мақұл ма? Сол оңай сияқты. Сол кезде 7.3 көбейту 10'ın минус 1 дәрежесі көбейту 10'ın минус 16 дәрежесі деп түрлендіріп алсақ болады. Түсінікті ма? Енді ары қарай біз білеміз. 7.3-те егер 10'ın минус 1 дәрежесін көбейтсек, мына өтіріміз керісінше қай жаққа қарап жылжиды? Біздің сол жаққа қарап жылжиды. Түсінікті ме? Минус 1 дәрежеге 10'ın минус 1 дәрежесін көбейтіп жатыр деген сөз, мына 7.3-ті 10'ға бөліп жатыр деген сияқты. Түсінікті ғой? Сол кезде мына өтірді сызып тастаймыз да көбейткен кезде. Мына өтірді мына жаққа жылжытып жібереміз. Түсінікті ғой? Ары қарай енді. Соны істегенде сол кезде бізде болады. Мына екеуін көбейтсек, бізде 0.73 көбейту 10'ın минус 16 дәрежесі. Болды. Екеуінің дәрежелері қандай болды енді бізде? Бірдей болды. Енді алдындағы стандартты салыстырамыз. Енді қарасақ 0.73-тен 8 көп. Сондықтан да бізде қайтадан оң жағы үлкен болады. Енді мына жерді салыстырайық. Енді мынаны уже түрлендіріп қойдық. Бұл бізде 3.6 көбейту 10'ın 12 дәрежесі. Енді қарасақ бізде 13 дәреже одан көп. Сондықтан да сол жағы үлкен болады. Енді соңғысы.
Енді екеуін де стандарт түрге келтіріп жазып қояйықшы. Мына мысалы 1,3 көбейту 10-ның -4 дәрежесі болады. Себебі 1,13 дегеніміз ол бізде 1,3 көбейту 10-ның 1 дәрежесіне тең. Түсінікті ме? 10-ның 1 дәрежесімен 10-ның 5 дәрежесі көбейіледі де 10-ның -4 дәрежесі болады. Ары қарай мына жерде. Мына жерде тура осылай 1,3 көбейту мына жерде. Өтірді 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет қозғадық міне. Сол кезде 10-ның -4 дәрежесі. Ол 10-ның -4 дәрежесі 5 дәрежемен көбейтіледі де, мына жерде 10-ның 1 дәрежесі болады. Енді алдындағы коэффициенттер 1 де, екеуінде де 13, бірақ 1 деген дәреже -4 дәрежеден үлкен. Сондықтан да қайттан сол жағы үлкен болады бізде. Енді жауаптарын белгілеп шығайық. Біріншісі бізде А, жоқ Ә. Біріншісі А, екіншісі Ә, үшіншісі А, төртіншісі де А болады. Енді қазір тексерейік жауаптарын. Мына жауабын тексерсек, мына 23-тен 23. Жаңағы шығарған есебіміздің барлығы дұрыс екен. Барлығы дұрыс. Болды, осымен бізде сабақ бітті оқушылар. Жақсы, сау болыңдар.